облыс дәрежесін алған рухани астананың келбеті күн сайын ажарлана түсуде. Қаламыздағы есімхан алаңында гүлдер саябағы ашылды. Рухани астананың жаңа келбетіне көр қосқан демалыс орнының лентасын облыс әкімі Өмірзақ Жөкеев пен қала әкімі Рашид Аюпов қойды. Өмірзақ Естайұлы Түркістандағы оң өзгерістер осымен тоқтамай, көрікті жерлердің көбейетінін айтты. Ал қала әкімі Рашид Абатұлы пайдалануға берілгелі тұрған саябақтар туралы айтып, қаламызды көркейту жұмыстарының жалғасатынын жеткізді. Бұл енді қаламызда бірнеше осындай саябақтар болады. Әрбір саябақтың өзінің арнайы тематикасы болады, бір-біріне қайталанбайтын. Сондықтан да бұны гүлдер саябағы деп атадық. Яғни көктемде бұл жердің барлығы гүл болады. Жастарымыз, жастар жылы болған соң, сондай көркем жерге айналсын деп. Енді әкімшілік іскерлік орталығы бар ғой жаңадан. Сол жерде үлкен алаң салынып жатыр, сондықтан да қайталанбасын деп осы жерді пайдаландық. Бұның алдымызда енді жылдың соңына дейін тағы екі бір аллея мен бір саябағымыз ашылады. Ол Қазыбек би көшесіндегі кіші аллеямыз ашылады. Керемет. Екіншісі жаңа өздеріңізге белгілі Жеңіс саябағының толық реконструкция болып жатыр. Ол да осы айдың 15-іне бітіп тапсырылады. Одан кейін келесі жылы қаланың сырт жағында мөлтек аудандарға бір-бір аллеядан салып, жалпы келесі жылы тағы 8 үлкен парк пен аллеялар ашатын боламыз. Гүлдер саябағы 2 ай ішінде халық игілігіне берілді. Ондағы субұрқақ пен жарық шамдар демалыс орнының ажарын одан сайын аша түсті. Жаңа саябақтың ашылу салтанатына келген қонақтар да ел игілігі үшін жасалған жұмыстарға дән риза. Елбасымыз өткен жылы Түркістан облысын құрып, оның орталығын Түркістан қаласы етіп, жарлық шығарғанына бір жылдан сәлақ асты. Сол кезде Түркістан адам танымастай өзгерді деуге болады. Баяғыда ертек айтатын, алып батырлар жыл сайын емес, ай сайын емес, күн сайын емес, сағат сайын өсті деп. Тур сол ертегі де айтатын алып дағдай Түркістанда сағат сайын, күн сайын өсіп атыр, өзгеріп атыр. Тіпті бүгінгі көрген нәрсеңді ертең тамашалап, қызықпенен қарайтын болдық. Сондай бір мына бұрынғы әкімшіліктің алдындағы есімхан алаңынан атақты гүлзар алаңын ашып отыр. Гүлдер алаңы. Бұл дегенің аты да тамаша, өзі де тамаша, керемет екен. Демалуға да, келуге де, көруге де, тыңлауға да бір керемет алаң болайын деп тұр. Бұндай алаңдар біреу емес, Түркістанда өте көп болады. Сондықтан Түркістан жайнай берсін, өсе берсін, өркендей берсін. Мына Өмірзақ Жөкеев және Аюп Рашид Абатұлының істеп отқан істері нелері өте көп, оны білесіздер. Мына қала тұрғындарына, облыс тұрғындарына, біздің қалалық ненің кәсіпкерлердің нелерінің атынан сұранатынымыз, әрқайсымыз сол қала тұрғынына көмек етіп, тал егіп, көгалдандырып, соған үлестеріңіз қоссаңыздар деп. Және де осындай абаттандыру орындарындағы тазалықты, және де осындай келген қонақтар жылы кішіпейіл көңілмен қарсы алып, сол кісілердің ырзағын шығарып салуларыңызды тілеймін. Шара соңы елімізге танымал жандардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Белгілі әнші Кәмшат Жолдыбаева және бір қатар жас жұлдыздар өнер көрсеткен кешке халықта көп жиналды. Әрине қаламыздағы көрікті орындардың көбеюі барша қала тұрғындарын қуантады. Айман Әлмен, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан.